Келер жылы студенттердің стипендиясы ұлғаяды. Одан басқа жастар саясаты туралы жаңа кешенді бағдарлама әзірленеді. Оның аясында жастарға сапалы білім беру, жұмысқа тұру, қол жетімді баспанамен қамтамасыз ету тетіктері жетілдірілетін болады. Жас буынмен кездесу өткізген президент Қасым-Жомарт Тоқаев осындай жақсы жаңалықтармен бөлісті. Тиісті өкілдерге жауапты міндеттерді жедел орындауға тапсырма берді. Бүгін осы тақырыпты қаузаймыз. Ассалаума ғалекум, эфирде өзекті. Жастарға сапалы білім беру, дұрыс жұмысқа орналастыру және қол жетімді баспанамен қамтамасыз ету. Осы үш өзекті мәселе президенттің жіті назарында. Оның бірден бір дәлелі биыл жастар жылы аясында 3000-ға жуық жас маман жалдамалы баспанаға қол жеткізді. 5000 жас кәсіпкер өз ісін ашты. Студенттік жатақаналар саны артып, гранттарда басқа жылдарға қарағанда биыл көбірек үлестірілді. Енді осы игі бастамаларды жалғастыратын кешенді жоспар керек, деді президент. Алдағы кезеңде мемлекеттік органдар жастарға қолдау көрсету үшін бірқатар міндетке баса назар аударуға жет. Ең алдымен жастар саясаты туралы жаңа кешенді бағдарлама керек деп санайм. Онда қазіргі жаһандық үрдістер мен жастардың сұраныстары жан-жақты ескерілуі тиіс. Қазіргі уақытта осы салада түрлі бағыттағы бағдарламалар өте көп. Сондықтан жастар саясатына кешенді көзқарас керек. Жастарға ірі қалаларда 9000 пәтер беру туралы шешім қабылданды. Оны жалғалуғыны айына 15000 теңгеден аспайтын болады. Сондай-ақ жас кәсіпкерлерге де зор қолдау көрсетіледі. 2023 жылға дейін олардың санын 30000-ға дейін жеткізу көзделіп отыр. Бұл мақсатқа бюджеттен қосымша 5 миллиард теңге қарастырылды. Бұл шаралар жастар саясаты туралы кешенді бағдарламада көрсетілуі тиіс. Бірыңғай бағдарлама өскелең ұрпақтың өзекті проблемаларын шешуге бағытталады. Ең бастасы оның механизмі жастарымыз үшін қарапайым әрі түсінікті болуы тиіс. Жеке және кәсіби тұрғыдан өсу, жұмысқа орналасу немесе тұрғын үй алу үшін Қазақстанның қай жерінде қандай мүмкіндіктер бар екенін әркім білуге тиіс. Келер жылы бакалавриат, магистратура және докторантурада оқып жатқан студенттердің стипендиясы біршама өсет. 20000 алғандар 26, 53 алғандар 66, ал 81000 алғандар 102000-нан астам теңге шәкіртақыға қол жеткізеді. Жоғары оқу орындары студенттерінің стипендиясын арттыру өзекті мәселелердің бірі екенін білем. Бұл мәселеге көңіл бөлінбей қалды. 2016 жылдан бері стипендия көбейген жоқ. Сондықтан студенттерді қолдау үшін 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап бакалавриат, магистратура мен докторантурада оқитын студенттердің стипендиясын 25%-ға өсіру жөнінде шешім қабылдадым. Бұл жалпы 130000-ға жуық адамды қамтиды. Мұндай қолдау колледж студенттеріне де көрсетілетін болады. Келер жыл еріктілердікі, яғни волонтерлік қозғалысты дамытатын жыл. Оғанда жастардың қосар үлесі зор. Мемлекет осылайша кейінгі ұрпаққа көмек қолын созып отырса, жастар өз кезегінде әлеуметтік ахуалды жақсартуға атсалысып, мұқтаждарға қол ұшын созатын болады. Игі жақсы жаңалық көп болға яғайын. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.